Жаңақорған ауданы Қожагент ауылында Миялы деп аталатын облыстағы ең ірі кооператив бар. Құрамында 65 мүшесі бар біріккен ұжым мал бордақылау ісімен айналысуда. Өткен жылы 150 тоннаға жуық ет өткізген кооператив мүшелері аймақ басшысымен кездесуінде мал сою бекетінің қажеттілігін айтқан болатын. Жыл өтпей жатып шаруалардың мәселесі оң шешімін тауып, ауылда модульді мал сою алаңы іске қосылмақ. Қожакент ауылы тұрғындарының Миялы кооперативіне біріккеніне екінші жыл. Кооперативтің тиімділігін түсінген 30-дан астам тұрғын былтыр 698 мүйізді ірі қара мен 150 жылқыны бордақылап 147 тонна ет өткізіпті. Ал биыл кооператив мүшелерінің саны 65-ке жеткен. Солардың бірі Данияр Тұрсынқожаев. 3 миллион теңгеге 12 бас жылқыны алып күтіп баптаған ол қазір 4-ші айналымға көшіпті. Әр жылқыны 90 күннен астам бағатын шаруа қажетті жем шөп қорын өзі дайындайды. 12 бас жылқы алдым. Қазіргі уақытта үш кезеңде ет бағытында өткіздік. Ауыл тұрғындарына және аудан орталықтарына сұраныс бойынша 36 бас жылқы ет бағытында өтті. 8 тоннадай ет өнімдерін өткіздік. Осыған дейін жұмыссыз жүрген Ерланның еңбектенгеніне биыл екінші жыл. Қорасындағы 15 бас мүйізді ірі қараның уақытылы күтімін жасаудан қолы босамайды. Өткен жылы 20 өгізшені бордақылап, тұтынушыларға 3,5 тоннаға жуық ет ұсыныпты. 20 бас малдан әр бастан 170 килограммнан ет өнімдері болды. 3,5 тонна ет өткіздім. Енді биылғы жылға мына 15 бас мал қазір бордақылап отырмын, Құда қаласа, екінші айналымға. Енді осыны мынау бізде ауылымызда қазір цех бар. Ертең іске қосылғаннан кейін сол цехқа өткіземіз, Құда қаласа. Ауылдағы жұмыссыздықты жойып, тұрақты табыс көзін ұлғайту арқылы халықты жаппай кәсіпкерлікке тартуды көздеген кооператив төрағасы қазір жұмыс жүйеленді дейді. Алдағы бір ай ішінде мұнда жаңа мал сою алаңы іске қосылмақ. Құны 22 миллион теңгеден астам жаңа нысан Алматыдан әкелініпті. Қазірде алғашқы монтаждау жұмыстары жүруде. Ауысымына 10 бас малды союға қауқарлы бекет толықтай заманауи құрал жабдықтармен қамтамасыз етіледі. Ең алғашында 40 адам ықылас ниет білдіріп мүше болды. Олар алғаш кезде облыстық ауыл шаруашылығын қаржылау қолдау қорынан 138 миллион теңге кредит алып жұмыс бастады. Облыстың әкімі, аудан әкімінің көмегімен біз 22 миллион тұратын мал сою цехін алдық. Оның 50%, яғни 11 миллион теңгені субсидиялап берді бізге. Бұл цех күніне сменге деп айтамыз, 10 бас малды сояды. Заказ берген жағдайда біз 5 тонна, 6 тонна, 7 тоннаға дейін етті морозилкте сатып бере аламыз. Жалпы Жаңақорған ауданында 2 жылдың көлемінде 46 кооператив құрылған. Оның ішінде 7-і белсенді түрде ет сүт бағытында жұмыс істейді. Аудан әкімдігі шаруаларға дер кезінде қолдау көрсетіп келеді. Мәселен, Қожакенттегі модульді мал сою пунктіне қажетті инфрақұрылым мәселесін оңтайлы шешуге аудандық бюджеттен 2,3 миллион теңге бөлініп, ауыз сумен қамту, жол жөндеу жұмыстары жүргізіліп, және электр желісі тартылған. 80 жеке қосалқы шаруашылықтар қосылған. Ең облыстағы бірінші орындағы саны бойынша Қожакент ауылында мал сою бекетін аштық. Қазір енді барлығы дайын. Бір ауылдың өзі былтыр мыңдай ірі қара малын алған екен. Соны енді бір жерден союға сосын субсидия, қағидамен субсидиялар беріліп жатыр. Ол электронды форматқа, цифрлық технология деп жатырмыз, электронды форматқа көшеді. Сол кезде бір жерден мал союға мүмкіндік болады. Қолдарына қаражат деген тұрғындардың бүгінде бос уақыты жоқ. Малдың күтімін жасаумен бірге олар ауыл шаруашылығы саласын дамытуға жасалған әрбір жаңашылдықпен танысып отырады. Елбасының жаңа жолдауында айтылған кооперативтерді дамыту мәселесі олардың шаруасын ширата түсіп, кәсіптерінің ертеңіне деген сенімін нығайтқан. Асқар Тәжиев, Иса Шәріп, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Жаңақорған ауданынан.